Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Эфирде бағыт бағдарламасы. Студияда Ерболат Серкебай және біздің бүгінгі қаламыздың студиямыздың қонағы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, мемлекеттік дарын сыйлығының иегері Арманымның бейнесі атты жыр жинақтың авторы Қалқаман Сарин және ақын сазгер Рахат Әбдірахман. Қош келдіңіздер. Рахмет. Жалпы бірден сұраққа көшсек, бүгінгі таңда қазақ поэзиясы қандай деңгейде? Енді бүгінгі таңда емес, жалпы менің өзім жеке көзқарасым бойынша қазақ поэзиясының жағдайы қай ғасырда да қай кезде де өте жақсы деңгейде болды. Кешегі жыраулар поэзиясынан бастап бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның таңын жырлап жүрген ақындарға аралықтағы кеңістікті қазақтың небір дүлдүл ақындары қазақтың мұңын, қазақтың жырын, қазақтың кең даласын, батыр бабасын жырлаған ақындар, оның сыртында адами сезім, махаббат, сағыныш, мәңгілік тақырыптарды жырлаған ақындар аз болған жоқ. Жалпы қазақ деген халықты қара өлеңнен бөліп алып қарау қисынсыз дүние болады. Неге десеңіз, қазақ бар жерде қара өлең бар. Өлең бар жерде өмір бар. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі жағдайда да сондай үлкен тарихи процестерді басынан өткізген біздің тәуелсіз елдің қазіргі ақындары осал нашар болуға ешқандай қақысы жоқ. Өйткені біздің артымызда кешегі қазіргі қазақ өлеңінің жалпы тұлғасын, сұлбасын жасап берген біздің ақын батыр бабаларымызға мәңгілік қарыздарымыз. Сол өлеңнің сүтін ішіп, сол жауһар жырдың жұпар ауасын жұтып өскен біз, біздің ұрпақ, бізден кейінгі келетін буын нашар болады деп ойламаймын. Сондықтан қай кезде де қазақ поэзиясының рөлі өте жоғары болған, бола береді де, болады да деп ойлаймын. Рахат. Менің ойымша қазақ поэзиясы, оны да айтып отырмыз, оны бүкіл өлең сүйер, өнер сүйер қауым біледі ғой, қазақ поэзиясы қай заманда да өте жоғары деңгейде халықтың жаңағы көз алдында жүрген, қазақтың біреу өлең жазса қалғандарының бәрі жаңағы өлеңді қадірлеп, қастерлеп, сөз өнерін бағалаған халық. Қазір дәл қазіргі уақытта бір қазақ поэзиясы бір өтпелі бір кезеңде тұрған сияқты. Себебі мынау нарықтық экономикаға жаңа ғана бір ол үлкен кезең ғой, халқымыздың көшкені сан жылдық басқа бір қоғамда өмір сүргеннен кейін қазір екінің бірі мынау өлеңге өнерге мойнын бұруға уақыттары да жоқ шығар. Сондықтан екінші бір жағынан жаңағыдай бір даму поэзияны әрі қарай бір биігіне шығамыз деген бір басқа бір толқындар бар, бір нелер бар, әртүрлі бағыттар жазатын ақындар да бар, жаңағындай бір басқа бір философияны тереңнен береміз дейтін ақындар бар мысалы. Бірақ қазақтың қара өлеңі нағыз сол кезінде сонау жыраулардан мына мұқағали бүкіл жырлаған өлеңі, қара өлеңі ол мәңгі жасап келеді, әлі дамып келеді, ол сөз бітпейді, ол мәңгі сол өзінің тап таза шынайы қалпында ол жырланып келе жатыр. Енді жыраулардан бастап деп айтып отырмыз, жалпы бүгінгі таңда үлкен буын ақындарымыз бар, ортаңғы буын ақындар, жас буын ақындар бар. Байланысы қалай болып жатыр бір бірімен? Енді байланыс бар, енді ол әрбір ақынның өзінің санасында, жалпы өзінің ұстанған ұстанымында деп ойлаймын. Өлең жазып жүрген мысалы үшін жастар, біз аға буынға мұқтажбыз. Қандай жағдайда? Олардың ақыл кеңесін тыңдауда. Әрине ешкім өлең жазуды үйретпесе де жалпы бағыт бағдарымызды, жазған өлеңдерімізді көрсетіп, бір сынатып, кемшін тұстарымызды көрсетіп берсе, артықшылығымызды айтып берсе, ары қарай шығармашылықпен білек тұрып, бел шешіп кірісуге бұл аға буынның атқарар рөлі өте жоғары. Ал солардан алған біз тәлім тәрбиені біздің артымыздағы ұрпаққа беру бізге парыз болып болады, міндет болып болады. Сондықтан бұл сұрақ негізі қойылмау керек. Бұл міндеттерде кәдімгі күнделікті күн тәртібінен түспейтін дүние болу керек. Саналы түрде мен алдыңғы буын, кейінгі буын, мен өзімнен кейінгі, өзімнің алдындағы буын, мен саналы түрде ол маған қажет, ол өлеңге қажет, ол әдебиетке қажет, ол ортаға қажет дүние. Сондықтан мен бұл тұрғыда өзімді шамам келгенше алдыңғы аға буыннан қол үзбеуге тырысам, кейінгі буынның күдерін үзбеуге тырысам. Сондықтан бұл болатын дүние. Иә, үлкен буынға жаңағы сын айту біздің қолымыздан келетін және біздің жасайтын ісіміз емес қой. Дегенмен оны өзі артында ерген ақын әнелері бар, ақын үлкен ақындар өздері білуге тиісті, оған жаңағы артынан ерген жас ақындардың мұқтаж екенін, оның жағы бір ауыз жаңағы жылы лебізіне, өлеңіне жаңағындай қарап бір ол кісінің көргені көп қой, пікірін білдіргеніне зәру
Ал енді оны сіз маған пікір айтыңыз, сіз маған дедіңіз деп ешкімді мәжбүрлемеу керек. Өлеңді шын сүйетін адам, өзі жақсы өлең жазып жүрген адамға өзі барып, сонымен дос болып, жаңағы аға болып араласып кетеді деп ойлаймын. Демек, кейінгі өздеріңізден кейінгі буынға жаңағы мұқтаждықтан арылатындай күйде барсыздар ма сіздер қазір өздеріңізден кейінгі? Енді біз қазір енді сол мен Астанада, сол үшін рахат Астанада қазір жас ақындар университеттің студенттері, жалпы кейіннен келіп жатқан азаматтар бар. Біз ұлттық кітапханада басымызды қосып тұрамыз. Жалпы жиын жаңағы әдеби кештерде басымызды қосып тұрамыз. Университетте сондай әдебиетке, өлеңге қатысты кештер жиі өтіп. Сондай кезде біз алмасып, пікір алмасып, олардың өлеңдерін тыңдап, өзіміз де бір бағымызды сынап, сол жерде бір жақсы бір кездесулер болып жатады. Сондықтан енді қолымыздан келгенше аға деп келген бауырларымыздың жаңағы бетін қайтармауға тырысамыз. Қолымыздан келгенше білгенімізді айтып, үйретіп енді жүрген кездеріміз бар. Кейінгі буынның шығармашылығында көңіл толарлықтай деңгей бар ма өздеріңіздің шығармашылыққа кейінгі буынның поэзиясында? Жалпы баға беру бұл да бір үлкен уақыттың еншісіндегі дүние. Қазір мен отырып, сіз отырып, біз отырып бір пәтуа шығарып, бұл көңіл толатын дүние, толмайтын дүние деп айту артықтық болады. Тарих береді уақытың, бағасын уақыт береді. Әрбір ақын өзінше жазады, өзінше жырлайды. Құстың дәні әртүрлі естіледі. Сол сияқты әр ақынның өзінің жаңағы дәстүрі бар, үрдісі бар, әр ақынның өзінің стилі бар, болмысы бар, келбеті бар, тақырыпты қабылдауы бар, оны беруі бар, қабілеті бар, қасиеті бар деген сияқты. Сондықтан бәрі бір текті болуы міндет емес. Ақындар да әртүрлі жырлайды, сондықтан оны уақыт береді. Әр ақынның өзінің оқырманы бар, оқырманы береді бағасын, әдеби орта береді бағасын. Сондықтан біз енді жалпы кесіп пішіп бұндай жерде табанасына шешім шығаруға мен өзім түбегейлі қарсы жігітпін. Неге десеңіз, ол әдебиет жаңағы үлкен бір күндік дүние емес. Ол мәңгілік, ол үлкен уақытты кеңістік толтырып жатқан құбылыс деп алып қарайтын болсақ, оған бір күнде бір сағатта баға беру мүмкін емес. Оған ғасырлар, келер жылдар баға беру мүмкін. Сондықтан уақыттың еншісінде дүние. Жалпы енді қалқаман аға, әнге сөз жазасыз. Жеке жалпы поэзияңызға зияны, әсері жоқ па? Зияны болады, егер осыған қатты көңіл бөліп, осыны негізгі кәсіп қып, осыған жаңағы бүкіл болмысыңмен беріліп кетсең, әрине поэзия екінші орында қалып қояды. Бұл жерде тағы да енді бұндай ақындар болған, өзін жоғалтып алған деген сияқты әңгімелер айтылады. Жалпы ақынның өзіне байланысты ғой. Бірақ енді екеуі бір-біріне зиян дейтін, екеуі жер мен көктей айырмашылығы бар дейміз, екеуі де өлең. Әнге де өлең жазасың. Ол құр қара сөз емес қой. Әнге де поэзияны беруге тырысасың. Әннің сөзіне де қайталанбаған, айтылмаған ойларды беруге тырысасың. Әннің де өзінің сұранып тұрған, әннің де өзінің қиындығы бар. Оның қайырмасына, өзегіне бір жұрттың есінде қалатын жеңіл және әрі терең мағынасы бар, мәні бар сөзді тауып ол оңай дүние емес. Көп ақындардың әнге сөз жазуға бармауының себебі де сол. Ал енді кейбір азаматтар бар, жаңағы арзан дүние деп түсінетін, жазба мен жаңағы айтысты бөліп, жазба мен жаңағы ән мәтіндерін бөліп, оның барлығы ақын жазбағанда кім жазады? Мен әнге сөз жазбаймын деп бас тартатындар бар. Яғни ақындығы абыройы түсіп қалатындай. Ол әнге сөз жазып, сол ақын жазбағанда кім жазады? Сондықтан ол ақын, ол үлкен мәселе артынан туындайды. Жалған принцип. Иә. Сондай бір принципті ұстанатын азаматтар бар. Бірақ мен ондай олай емес. Керісінше, біз бір заманда бір сазгерлер, ақындар, әншілер бір заманның төлі, бір уақыттың замандас адамдарымыз, бір-бірімізбен шығармашылық байланысы болу керек. Сондықтан мына кейін рахаттар да әнге сөз жазып қазір, көп ақындар қазір әнге сөз жазуға ыңғай танытып жатыр. Енді-енді түсініп, енді-енді келе жатқан сияқты. Сондықтан мен аса бір зиянын көріп жатқан жоқпын, оған енді өзім білем, өз шығармашылығымды. Аса бір содан бір зиян шегіп, поэзия, өлең өзінің жаңа жүрісінен жаңылды деп айта алмаймын. Неге десеңіз, екеуі бір өрістегі дүние, бір бағыттағы дүние. Сондықтан ол ақынның өзінің қабілетіне, шеберлігіне байланысты дүние деп ойлаймын. Екеуін тең ұстау. Тең дәрежеде екеуін де қатар ұстау, тізгінді. Өзіңіз ән жазбайсыз ба? Жоқ, мен ән жазбаймын. Енді мынау Мұзарттың әндеріне көп сөз жазасыз. Бұл неліктен, шығармашылық тікелей жеке байланыс па, жоқ әлде басқа сыры бар ма? Бұның ешқандай сыры жоқ. Біз Мұзарттың
топтағы жігіттермен біз сонау бозбала балалық шағымыздан, студенттік кезімізден, жігіт шағымыздан араласып, құраласып жүрген азаматтарымыз. Мен ақын екенмін деп олар мені іздеп тауып, мен олар сендер әнші екенсіңдер, сендерге бір сөз жазайын деген мақсатпен емес. Біз оның алдына дейін біз қаншалықты жаңағы дос ретінде ғана араласып жүрген азаматтар едік. Кейіннен осындай бір ортақ дүние, өзіміздің ортада бар ақын композитор азаматтар бар, мысалы үшін Арман да, сол Музарт тобының продюсер музыкалық. Сол Мейрамбектің ұсынысы, неге өздерің жазбайсыңдар? Өзіміздің үніміз, сенің сырың, сенің жырың бәрімізге үндес, ұқсас, сәйкес, бір-біріміздің арман, мұңымызды айтқызбай түсінеміз. Біздің қазір жырымыз бір, сырымыз бір деген сияқты. Өзіміздің бір қазіргі қоғамымыздың, қазіргі біздің сезім, сағыныш, біздің көңіліміздегі дүниенің барлығын неге ән қып, өлең қып өріп қалдырмасқа деген сияқты. Бұл дәстүр бар ғой. Кешегі Шаханов пен Шәмшінің арасындағы Тілендиев, Молдағалиев, Қадыр атамыздың, ағаларымыздың арасындағы шығармашылық байланыс болды ғой. Сол сияқты біздің де өзіміздің заманымыздың сондай бір композиторы, ақыны, әншісі бірге жұмыс істесе оның ешқандай бір сөкеттігі жоқ. Соның себебі сонда, бұл бір достықтың төңірегінде туған шығармашылық. Сазгер таңдайсыз ба? Мысалы, кез келген бір жас сазгер, мысалы сіздің сөзіңізге ән жазып жатса, қандай көңілмен жазды? Хабарласып, осындай өлеңімізге кітаптан алдық, өлеңімізге ән жаздық деген композиторлар, сазгерлер болды. Егер жақсы ән болып жатса, енді мен әнді бір енді жете терең меңгеріп түсінем демесем де, әйтеуір бір әнді түсіне алатын Алла тағала бір сондай қабілет берген. Сол тұрғыдан әнді тыңдаймын, немесе әнге сөз жазып беріп әнді берген кезде де әндерін тыңдаймын. Ән нашар болсын, мейлі аты шыққан композитор болсын, мейлі жас композитор болсын, ән өзіме ұнаса, өзімнің табиғатыма, жаңағы лирикаға, басқа бір өзіміздің дүниетанымымызға сай, соның төңірегінде шыққан ән болса, мен оған сөз жазуға қарсы емеспін. Жақсы ән болса, неге жазбасқа? Рахат аға, мысалы үшін сізді осы Қарағандының өнерінен бұрын жиі көріп тұратынбыз. Қазір жалпы Рахат қайда? Ән жағынан, композиторлық жағынан, ақындық жағынан қандай өзгерістер сізде? Енді Рахат қайда болғанда өлеңді жазамыз қазір енді. Бұрын әндерді жазушы едік, қазір ептеп қана, өйткені ол бір затты істегеннен кейін түбінен жеткізіп, өте жоғары деңгейде істегім келеді де, немесе оны жасамай қойған жақсы. Бұрын енді әндер жаздым, оны бір екі әнімді осы жерде балалар орындап жүр. Ал енді шығармашылық, мынау поэзияға келетін болсақ, поэзия қазір Аллаға шүкір жазып жатырмыз. Бір тағы да бір кітап шығарсам ба деген ойым бар. Одан кейін жаңағыдай жайлап мен де әндерге мәтін жазып жайлап келе жатырмын. Ол жаңағы әнге мәтін жазу деген мәселе жалпы қалқаманың айтып отырғаны дұрыс. Оны мәтінші деп жаңағыдай айтады. Бір ақындар бар ғой, мен таза поэзия жазамын, мәтінші ғой деген сияқты. Ал енді сонда қазақтың тыңдап отырған әніне күн көрінген барып сөз жазса, ақын жазбаса, оған сөз қандай болады? Мысалы, халыққа ұсынған дүние өте жоғары деңгейде. Өлеңге деген адалдығы қайсы деген? Өте жоғары деңгейде болу керек. Сондықтан оны кәсіби жаңағындай Алланың берген өнері бар бойында ақын жазбағанда кім жазады? Ақын жазу керек. Мен солай ойлаймын. Енді мынау екеуіңіз де қазір Астанада жүрсіздер. Осы Қарағандыдағы әдеби ортамен байланыс қандай деңгейде болып отыр? Қалай болып отыр? Енді осы біздің сапарымыздың өзі осы байланыстың тығыз екендігін көрсетіп тұр, егер көрер көзі болса. Бұған дейінгіде Қарағандыда өтіп жатқан мәдени әдеби шараларға үнемі шақырыламыз. Астанада ғана біз емес, осы Астанадағы жүрген ақындар, Дәуренбер Хажы, Танагөз, Асылзат, Серікзат, Дүйсенғазы, айтыскер ақындар болсын, осы бір Қарағандының кең пейіліне өзі шақырады, біз келеміз. Астанаға былтырда Қарағандының бір топ ақындары келіп, өздері жеке шығармашылық, жас ақындар шығармашылық кешін ұйымдастырып, кездесу оқырмандармен жүздестірдік. Сол сияқты дүние бұл байланыс болу керек. Бұл ешкімге керек жоқ, бұл өзімізге керек. Бұл әдебиетке керек, тағы да қайталап айтамын. Бұл жерде бізді әкім келіп басымызды қосып бермейді. Бір ағамыз келіп, апамыз келіп басымызды қосып бермейді. Бұл өзімізге керек дүние, сондықтан өзіміз ешкімге қарамай, осылай мүмкіндік болса келіп кетіп, шығармашылық ойымызбен бөлісіп, жазған өлеңдерімізбен бөлісіп, оқып, бір жасап, бір марқайып, арқаны кеңге салып, бір арқа жарқа болып қалатын кездеріміз болады. Сондықтан бұл жерде үлкен орта бар. Мен жалпы өзі қазір әдеби Алматы, Астанадан кейін Қарағанды кейіндемей қойған, енді қатар тұр деп айтайықшы. Кейіндеп тағы да бір төмендетіп, біреудің бағасын көтеремін деп, біреудің бағасын түсіруге міндетіміз жоқ, қақымыз жоқ. Қарағанды, Тараз, Семейде осы қазір енді үлкен ақындардың ортасы бар. Қарағандыдағы енді мына біздің
Серік ағамыздың төңірегіне топтасқан бір топ ақындар. Серік Сағынтай, Руслан Нұрбай, Бағдат Мүбәрәк, Қайрат, жаңағы жас ақындар, Мирас, Қуаныш, Алмас деген, Рауан деген ақын бауырлар, қаншама қарындастарымыз бар. Осылардың барлығы жаңағы егер әдеби орта болмаса, бұндай ақын болмайтын еді, шықпайтын еді. Кімге еліктейді? Кімге ақын қарап ақын болғысы келеді? Сондықтан бұл жерде үлкен мектеп бар қалыптасқан. Ән өнері, күй өнері, бұл жерде жалпы дәстүрлі өнерге деген бір үлкен құрмет бар. Қарағұрым халықтың ішінде сондай бір дәстүрлі өнерді ұстанған айтыскер ақындардың үлкен бір мектебі болды. Бар. Сондықтан бұл жерде үлкен бір дүние бар. Осы Астана мен араласуға жалпы арадағы 200 шақырым ол алыстық етпеу керек. Жиі хабарласып келіп тұрмыз. Енді қазіргі заман тіпті оңай ғой. Ғаламтор дейміз, телефон дейміз, жиі хабарласып тіпті өлеңдерімізді жаңағы ғаламтор арқылы да оқып жатамыз. Жеткен жетістіктеріне көзіміз жетіп отырады, қуанып жатамыз. Сондықтан ол әдеби орта Қарағандыдағы бір адам сүйсінетін, мен өзім жақсы көремін. Қарағандыда қандай не десің, осы рахатқа айтамын. Бірге барайық, мені қалдырма, бірге барайық, бірге жүрейік, жігіттерді көріп қайтайық. Сол өзі жаңағы достарымызды көріп, олардың жазған өлеңдерін тыңдап, өзің өлең жазғандай болып сезініп, сондай бір ақындық бір бала көңілмен бір жасап қалатын кездер болады. Сондықтан Қарағандыдағы ортаны келіп отыр мақтаған емес, оны бүкіл Алматы, бүкіл Қазақстан біледі Қарағандыда қандай ақындар бар екендігін, қандай ақындар келе жатқандығын. Жазушылар одағына мысал үшін Қарағандыға осындай осындай ақындар бар десе, атын біледі қазір. Рахатты, Бағдатты, Серікті, прозасында да Серіктің қазір өзінше үлкен бір жаңалық жасап жүрген жігіттердің бірі. Жалпы қызметтеріңіз бен шығармашылықтарыңыздың арасында ауыртпашылық бар ма? Жоқ, енді қызмет, мен университетте жұмыс істеймін. Жұмысымыздың бәрі сол шығармашылықтың төңірегінде өріп жатқан дүниелер ғой. Әдебиет, тарих пәнінің сол мамандықты игеріп жатқаннан кейін әдебиет пен тарих оғастан егіз дүние бір-бірін бөліп жарып алып қарай алмайсың. Сондықтан студенттермен де жұмыс істеу үлкен шығармашылық. Сондықтан мен өзім жеке басым аса бір айырмашылық, қиыншылық арада алшақтықты көріп тұрған жоқпын. Керісінше жаңағы бір әдеби орта университеттің өзінде ғалымдарды, әдебиетшілерді көріп, солардың ақыл кеңесін, әдеби бір конференциялар, кештер жиі болып тұрады. Әдеби ортада жүргенімді өзім жақсы сезінемін. Енді мысалы сазгер өзінің көңіл күйін әнге түсірсе, суретші сурет салса деген сияқты, ақын өзінің бүкіл күнделікті сүрген өмірін, бір күндегі бір көңіл күйін, жаңағындай өзінің сезімдерін ғой ол өлеңге жазатын. Ол өмірмен астасып жатқан дүние болғаннан кейін ол ештеңеге ештеңе бөгет болмайды. Оған әрқашан уақыт табылады ақын болып жаралғаннан кейін. Мен бір-біріне ештеңе бөгет болады деп айта алмаймын. Бұқара халықта қалыптасқан сөз бар. Ақын болу үшін тағдырлы болу керек. Сонда міндетті түрде ақын жағдайы төмен кедей болу керек па, қалай? Тағдырлы деген. Мен әрбір пенденің тағдыры бар ғой енді. Тағдырсыз пенде болмайды. Ақын жасайтын тағдыр деп жатады. Жалпы ақын андай болу керек деген сұрақтың өзі қате. Өйткені болу керек дегеннен ақын тумайды. Ақынды өзі солай Алла тағала жаратқаннан кейін, мысалы өзі 16-15 жаста өзі көп адам өзі өлең жазады. Содан кейін іріктеліп өзі қалады. Өзі ақын болып жаралғандар тумыстан өзінің өмірлік жаяғында бір сол халыққа жеткізу ғой. Алланың сөзін ол дұрыс сөз сөйлеу керек, сөйлегеннен кейін өзін сезім бергеннен кейін дұрыс беру керек деген сияқты. Ал енді ол андай болу керек, мындай болу керек деп мүлде айтуға болмайды. Ақын өзі ақын болса ол жақсы өлең жазады. Жақсы өлең деген шынайы. Шынайы дүние жүрегіңді берсең, жүрегің таза болса, соны берсең, сол сен ақынсың. Ал енді жаңағындай бірдеңені әкеп, тақырып бізде бар, бізде сұрайды балалар, тақырып таңдайсыз ба бірінші, одан кейін бірінші идея таңдайсыз ба, ұйқас таңдайсыз ба деген. Ол деген ол құрастыру. Ол деген бір жаңағындай бір бірінші дөңгелегін тағып, машина құрастыру сияқты да. Ондай емес. Сезім іштегі сезімің бар ма, көңіл күйің жаңағындай өзің бір отырасың да сол жаңа келеді. Жүргенде келе ме, отырғанда келе ме, әйтеуір бір өзің сезімдеріңді қағазға түсіресің ғой. Оның ешқандай ауыртпашылығы да жоқ. Оны сен тақырып таңдамайсың. Өзің қандай күйдесің, соны түсіру керексің. Ал енді ақыл андай болу керек, мындай болу керек. Ол жаңағындай тағдырлы. Тағдырлы өзі Алла тағдыр береді. Егер бергісі келсе, сен сол белгілі бір өлең жазу үшін береді. Ол біздің шаруамыз емес ол. Ол әр адамның ақын ғана емес, жалпы әрбір адамның әрбір пенденің тағдыры бар ғой.
сауыншының да, даяршының да, шопырдың да деген сияқты. Кез келген адамның тағдыры бар. Ал енді ақынның тағдыры деген енді біздің жаңағы мемше бір тағдырлы жаңағындай бір ақындар болды ғой қазақ тарихында, әдебиет тарихында. Содан қалыптасқан түсінік деп ойлаймын енді. Біздің заман басқа, біздің уақыт басқа. Сондықтан қазіргі ол түсінік бұл заманда, бұл қоғамда аса маңызды рөл атқармайды. Қалқаман аға, мемлекеттік дарын сыйлығын алдыңыз, мінез құлқыңызға өзгеріс әкелген жоқ па? Әкелді ғой. Кейбір болып жатады. Қатты өзгеріс кетті мен. Жаман өзгеріс. Құдай сақтасын, енді мен дарынды алдым екен деп бір өзгеріп. Жалпы дарын деген не, бір жапырақ қағаз. Одан алып оны ешқайдан жаңа бір ағамыз айтқандай осының пайдасы жоқ, тек қана сөзіңнің өтімдігі үшін бір пайдасы тиіп жатса болды, бұл дүниеде де оның ақыретте де аса бір пайдасы болмайды деп айтып күлдірген есіме түсіп жатыр. Шынында да солай. Ол енді бір шығармашылық адамның бір жеткен жетістігін бағалау деп түсінуге болады шығар, бірақ енді негізгі халықтың қошеметінен түк артық ешнәрсе жоқ екен. Жүрген жеріңде ақыным деп ардақтап, аға деп жатқан қарындас бауырларымыздың, апаларымыздың шақырып ап маңдайымыздан иіскеп батасын беріп жатқандығынан артық еш нәрсе жоқ екен. Ол шындық екен. Сондықтан енді назмаз алған атақтарымыз, мен енді қазір бал емеспіз, 30-дың үстінде 40-қа қадам басып бара жатырмыз. Бір арзан бір дүниелерге мастанып, семіріп, атақты болып кеттім аяқ асты деген сияқты. Саналы түрде Алла тағала адастырмасын. Ақылым бар кезде ондай нәрсе өзім саналы түрде жол бермейтіндігін кәміл сенемін. Рахмет. Жалпы енді екеуіңіз ел таниды, жұрт таниды, тойға шақыра ма? Тойға шақырады, той басқаруға шақырады. Мен өзі ақын, жалпы той басқарған ғой қазақта. Жаңағы ақсерке аймүйізді қойды бастар, жігіттің өнерпазы тойды бастар деген қазақтың қар өлеңі бар. Бұл дәстүрде бар дүние, ақындардың той басқаруы. Енді біреуі басқара алмайды шыны керек. Бірақ ол нашар ақын деген сөз емес, немесе той басқарады, ол да бір жаңағыдай тойшыл ақын деген сөз емес. Халық құрметтеп шақырып жатады. Тойымызды сіз басқарып берсеңіз деген сияқты. Енді бұрын шыны керек жас кезімізде көбірек басқардық, енді қазір сәл тартыншақтап, әрі уақытта жетіспейді. Содан кейінгі қазір буын алмасып жатыр. Мықты-мықты тамадалар өзімізді бізді ығыстырып шығарып бара жатқан сияқты, өздерің сияқты алғыр жігіттер. Сондықтан ол тойға шақырады, тойға барып ат мінгізіп, шапанымызды кигізіп жатады. Қонақ қып шақырады, немесе бір ауыз өлең оқып беріңіз деп жатады, немесе тойымызды басқарып бер деп жатады. Арланбай, шақырған жерге неге бармасқа? Шақырғанға бармасаң шақыруға зар боласың ғой. Сондықтан ол қазақ той деген Тәңірдің қазынасы. Той деген жалпы қазақтың бүкіл өнерінің қайнайтын жері. Өлеңі де оқылады, әні де айтылады, күйі де тартылады. Салт дәстүрдің түрлісі, төресі көрсетіледі сол жерде. Дұрыс па? Тойда ғана қазір біз көріп жатырмыз. Сахнада жоқ, өмірімізде жоқ ол. Тойда сырға салуы да, бесікке бөлеуі де, сүндетке отырғызу да. Сондықтан бұл тойды біз әрине реттеуіміз керек, ол енді басқа сұрақ. Бірақ тойға шақырса барып тұрамыз. Рахат ағамыз, сіздің өлеңдеріңіз бар. Вокзал, вокзал 1, вокзал 2, Етнабақ, Майқұдық деген қала поэзиясы десек болады. Неліктен бұндай тақырыптар сұрағыз? Енді мысалы жаңағындай ғой, бұл ақын тақырып таңдамайды. Ақын андай болу керек, мындай болу керек деген қате дегенге келіп отырған сұрақ. Өйткені ақын, мен мысалы енді кең жайлау деп жазамаймын ғой, мен Майқұдықта келе жатып мысалы. Рас қой, оны аңсап жазуға болады мысалы. Ал енді шын өзің сенің жаңағы көңілгең сол жерде өтіп жатқаннан кейін қабылдаған. Жаңағы иә, вокзалда жүрсің, вокзалды жазасың, Етнабақта жүрсің, Етнабақ жазасың. Қазір Етнабақ жоқ қой. Сол кездегі жаңағы бір көңілгелерден туған өлеңдер, ол адам әр қайта отырған сол жерге байланыстырып өзінің жаңағы сезімдерін жаңағыдай үйлестіріп жазады, ол заңдылық мысалы. Онда тұрған қала поэзиясы деп оны бөлмеймін, просто поэзия деп ойлаймын. Енді Рахат аға, сіз ән жазасыз, сіз әнге сөз жазасыз, екеуіңіздің араңызда шығармашылық байланыс бар ма бұл? Иә, бізде бір жақсы бір ойларымыз бар, құдай қаласа енді оны қазір не алмай қояйын. Рахат, жалпы Рахаттың ұтымды жері ол әнге сөз жазатын ақынды іздеп ол әуре болмайды, керек десең өзі ақ жазып алады, өз әнін өзінен артық түсінгізін. Бұл біздің мынау сал серілердің әні, жалпы халық әндерінде негізі авторы бар шығар, бірақ сол бәрі бір адамның жүрегінен шыққан әндер ғой. Сол үшін үкілі бір айдалып барады, Біржан Салдарқұл әні де сөзі де. Сөз бен саз бір жүректен үйлесіп шығып тұрған дүние, оның ғұмыры ұзақ болады. Сондықтан Рахат өзінің жүрегінен шыққан әнге жүрегінен сөз бітіріп, жан бітірсе, ол тіпті ұтымды болады. Ал енді оның досы ретінде, оның мұңын, арманын мен түсінетін жақын досы ретінде, мен де шамам жеткенше жазуым мүмкін. Рахаттың жаңағы ойы мен ойымыз енді біздің
заманымыз бір болғаннан кейін, дос болғаннан кейін бір жерден шығамыз ғой, пікіріміз бір жерден бір төңіректе. Сондықтан ол болашақтағы дүние. Бірінші қараған телеарнасына деген бір-бір жүрек жарды тілектерін, сосын рұқсат болса ақын келгеннен кейін бір өлең оқымай кетті деген, ол бізге сын болды, бір-бір өлең оқып берсеңіздер. Енді Қарағандыға жиі келіп жүрміз, бірақ мына эфирге арқылы тілдесіп отырған жалпы Қарағанды жұртшылығына, Қарағандының қадірлі халқына амандық тілейміз. Бақытты болыңыздар. Қазақ өлеңін, қазақ өнерін бағалайтын осы жерде үлкен орта бар, еңбекқор, еңбек сүйген үлкен халық, қаймана қазақтың бір үлкен қабырғалы жұрты ғой Қарағанды деген. Тарихы бай, дәстүрі бай. Сондықтан осы елдіге топырағын басып, түтінін иіскеп, суын ішіп отырғанымызға Аллаға шүкіршілік етеміз. Алла разы болсын, аман болыңыздар. Енді міне бізде осы бірінші Қарағанды телеарнасы бір жылдан бері жұмыс істеп жатыр ғой. Соңғы жылдары мен осы жердегі жігіттер мен қыздардың маңдай терінің арқасында үлкен жаңағыдай деңгейге жетіп, жаңағыдай ұлттық мәселелерді көтеріп, өнерге, жаңағыдай өнер адамдарына, бүкіл өмірдегі әлеуметтік экономика салаға болсын, жаңағыдай оның бәріне назар аударып, үлкен мәселелер көтеріп жүрген телеарна ғой. Істеріңіз алға баса берсін деймін, тек жақсылық тілеймін. Бір-бір өлең оқып берейік. Соңғы жаңа өлеңдердің бірі махаббат тақырыбынан, енді лирикалық. Кірпігіңді кіршіксіз шылап, мұңмен күн түніңді өткіздің жылап күлген. Мүмкін әлсіздігің деп кінәлерсің, сенің жалғыздығыңды ұнаттым мен, ұнаттым мен. Құлазып көп күрсініп, кейде қанат біткендей көккім сынып, жалғыздықтан жаныңды құтқара алмай, тұңғиыққа өзім де кеттім сіңіп. Дауа болмай дердіңе даңғаза түн, ауыр мұңнан арылып таңға жақын, айдай сұлу кейпіңде көзілушең, жырға айналып бір сәтте мен жазатын. Сен әлемді ұмытып, әлем сені, көңіліңнің тарқайтын әрең шері, терезеңді түн қақса беймаза мұң, үнсіздікпен басатын тағың сені. Күздей болып күңіреніп, жазың жүдеп, кінәлама айттың деп назыңды көп. Менің жалғыздығымның жалғыз ғана жұбанышы сендегі нәзік жүрек. Кетердей ақ құрдымға құлап мүлдем, түседі еске кей күндер жылап күлген. Менің әлсіздігім бе, кім біледі сенің жалғыздығыңды ұнаттым мен. Ол жерде бір сұрақ, мысалы үшін мен махаббат туралы керемет бір өлең дүниеге келді. Осындай өлеңдерге үйдегі жеңгеміздің көңілі қалай? Қандай көңілі қалай? Жоқ, жеңгеңіз маған тағы жиі қойылатын сұрақтардың бірі, жеңгеңіз ондай үйдегі кісі ондайға бір аса басын ауыртып балтырын сыздатып жүрген жоқ. Шығармашылық деп қабылдайды шығармашылық тұрғыдан. Енді бұл өлең деген нәрсе осындай өзінің жасырған құпиясымен, сырымен, оқырманға деген бір өзінше ой салуымен ерекшеленетін дүние ғой. Сондықтан бұдан бір арамызда бір кикілжің туып жатыр деп айтпас едім. Әйтпесе ол ақынға тежеу болады ғой. Мынандай өлең жаз, мынандай жаңа рахат айтпақшы, оған тапсырма бергенде тек қана мынандай ол өлең келді, солай жаздың. Енді өмір ол басқа дүние. Рахат аға, бір өлең. Өзектен өрлігімді өктем етіп, көргенім осы еді ғой көкке бекіп, ең асыл адамымды сүйемін мен, өксітіп, өкіндіріп, өкпелетіп. Хат беріп жібермедің неге түннен, кешірсең кешіксем де келетін бем, сендік мұң менің күнәм, түн күуәсі жыр оқып беремеңді не бетіммен. Қысты ғой іш келеді ғой күліп көктем, әр күні шуағымен үміт төккен, жүремін өзімді өзім іздеп күнде күйбеңнің көшесіне сіңіп кеткен. Таңыма тәубе етпесем бағымасын, өмірдің өлеңдедім мағынасын, шүлдеген кездеріңді тұңғиыққа тұншығып бара жатып сағынасың. Өзектен өрлігімді өктем етіп, көргенім осы еді ғой көкке бекіп, ең асыл адамымды сүйемін мен, өксітіп, өкіндіріп, өкпеледім. Бәрекелді. Студиямызға келіп, алтын уақыттарыңызды бөлгендеріңізге мыңдаған алғыс. Шығармашылықтарыңызға шарықтаушылық тілейміз. Алла ұтымды ой, сырлы сөз бере берсін сіздерге. Әмин. Рахмет.